Елімізде сотталып жазасын өтегендердің 3-тен 1 бөлігі бостандыққа шыға салысымен қайта қылмыс жасайды. Мұндай статистиканы Ішкі істер министрі Қалмұхамед Қасымов келтірді. Осы ретте бостандыққа шыққандармен жүргізілетін іс-шаралар аса маңызды. Қазіргі таңда жазасын өтеу мерзіміне 1 жыл қалғандарға әлеуметтік құқықтық көмек көрсету бойынша арнайы жеке бағдарлама құрылады. Осылайша сотталған адаммен тәрбиелік шаралар ұйымдастырылып, міндеттемелері түсіндіріледі, дейді министр. Жыл сайын елімізде колониялардан 10 000-нан астам азамат босатылады. Мекемелерде сотталғандардың жалпы орта және кәсіби білім алулар үшін барлық қажетті жағдайлар жасалған. 53 жалпы білім беретін мектеп жұмыс істейді. 47 кәсіби колледждің базасында 35 мамандық бойынша оқыту жүргізіледі.